Жалғастырамыз. Қазіргі таңда кез келген мекеме психологты қажет етеді. Соңғы кезде осы мамандықты кәсіп етіп, нәпақасын тауып жүрген жандар қатары арта бастады. Десе де, бұл салада жүргендердің кәсіби шеберлігін әлі де арттыру қажет. Ал психологтардың қызметіне жүгінбеудің салдары қандай? Сюжеттен көрелік. Адамдар тығырыққа тіреліп, шырғаланға түскен шақта қол ұшын беріп, дұрыс жол көрсетіп жүргендердің бірі өскемендік Әсем Жаманшалова. Ол 1988 жылы Марқакөл ауылында дүниеге келген. Риддер қаласында мектеп табалдырығын аттаған, студенттік өмірі Семей қаласында өткен. Ал қазіргі уақытта өскеменде оңалту орталығында психолог болып жұмыс істейді. Екі баланы тәрбиелеп отырған маман 15 жылға жуық уақытын осы салаға арнаған. Психологияны таңдағаным, әр адаммен сырласуды ұнататымын, маған келген науқастар болсын, адамдар болсын, мен олардың жан тәнімен тыңдайтымын, оларға ақыл кеңесімді бердім. Енді қазіргі таңда көп адамдар психологияға жүгінеді. Психологияны қазір мен тереңдетіп оқу жатырмын, тәжірибе алмасып жатырмын, басқа қалаларға барып өзімнің тәжірибемді көрсету жатырмын. Көбіне психологқа жанын жеген күйзелістен арылып мазасын алған проблеманы шешу үшін барамыз. Бірақ өкінішке қарай, халық арасында психологқа психикалық ауытқулары бар адамдар ғана барады деген түсінік қалыптасқан. Дегенмен өз проблемаларын мамандарға сеніп, ашылып айтып жүрген қазақстандықтар аз емес көрінеді. Психолог Әсем Жаманшалова азаматтардың жиі айтатын шағымдары мен көбіне қандай мәселелер бойынша көмек сұрайтынын айтып берді. Бізге көбінесе науқастар қорқыныш сезіммен келеді, алай-дүлей, іштегі алай-дүлей болып жатқан кез сұрақтар мазалайды оларды, депрессияға ұшыраған адам келеді, стрессті жағдайға түскен адамдар көбінесе кезігіп жатады біздің ортамызда, солармен біз тікелей жұмыс жасаймыз. Арнайы кабинетіміз бар, кабинетімізде жұмыс жасаймыз, әртүрлі тренинг өткіземіз, тесттер жүргіземіз. Қала тұрғындары да қазіргі таңда маманға жиі жүгінуде. Мен осы Әсем Тоқтауынаға келіп жүргелі 4 жылдан аса уақыт өтті. Әртүрлі сұрақтар мазаласа, әйел адам болғаннан кейін бізде өте көп проблемалар болады. Соған әрқашан көмектеседі. Бұл кісіден шыққанда мен өзімді өте жақсы сезініп шығамын. Өте сондай жақсы специалист, жақсы маман. Бүгінгі таңда егеменді еліміздің алға қойған мақсаттарының бірегейі білікті, білімді және еңбекке қабілетті тұлға қалыптастыру негізгі міндет болып табылады. Осы жолда психолог маманның атқарар рөлі өте зор. Әсем Жаманшалова алдағы уақытта да осы саладағы қызметін жалғастырып, егіске өз үлесін қоса бермек. Күлдан Айдарқызы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.